Бірінші ауыр салмақ дәрежесінде әлемнің абсолютті чемпионы украин боксшысы Александр Усик британдық Тони Беллиюді қапы қалдырды. BBC тілшісі ауыптар айқасының аса тартысты өткенін баяндайды. 10 қарашада Манчестерде өткізілген Усик Беллию кездесуінде 5-1 чемпион белдігі бәске тігілді. Спортпен қоштасуға бекінген Беллиу бұл айқастан ештеңе жоғалтпай. Дегенмен 8-ші раундта күрзі жұдырықты украин жігіті қарсыласын нокаутқа жіберіп, бабында екендігін дәлелдеді. Осылайша Усик бірінші ауыр салмақта алғаш рет әлемнің абсолютті чемпионы атағын қорғап қалды. Ал Беллиу үшін бұл шайқас оңайға соқпады. Оның күші жойқын, ол оқыстан соққы жасап басып тастауға ұмтылады. Оған қарсы тұруға бар күшімді салдым, бірақ мұндай алыпты бұрын соңда кездестірген емеспін. Қанша жаныма батса да, абыройымды сақтап қалуға ұмтылдым. Соққыларымды дарыта алдым ба білмеймін. Бокспен 20 жыл бойы айналыстым. Бір кеште осымен бәрі тәмам болды. Деп мұңайған Беллиу, бұл оның соңғы айқасы екендігін жасырмады. Қазір барын сарқып біткен британ боксшысымен кездесу украиндыққа не үшін керек болғанын мамандар сансаққа жүгіртіп жатыр. BBC-дің хабарлауынша, британдық Энтони Джошуамен жұдырықтасу үшін Усик дәл осы Беллиюді таңдаған екен. Осы мақсатына жеткен Усик әлемдегі ең мықты боксшылардың қатарына қосылды. Қазір украин жігітінде WBC, IBF, WBA нұсқалары бойынша чемпион белдіктері бар. Классикалық раллиден әлемнің 9 дүркін чемпионы Себастьян Лёб Пиаш спорт командасымен келісім шартқа отырып, 2019 жылы Дакар раллиінде өнер көрсетеді. Бұған дейін француз жігіті Нидерландыда Peugeot маркалы жаңа көлігін сынап көрген еді. Енді осы тұлпарымен байрақты бәсекеге қатысады деп хабарлайды Motorsport. Біз Себастьян Лёб және Дэниел Эленамен бірге келер жылғы Дакар раллиіне тағы да қатысатынымызға өте қуаныштымыз. Peugeot көлігін 22 жыл бойы тізгіндеген Себастьянның кезекті жарысы біздің шежіремізде ерекше таңбаланбақ. Команданың Instagram аккаунтында осылай жазылыпты. Француздық жартылай қорғаушы Самир Насридің Вестхэмге ауыспауы әбден мүмкін. Өйткені футбол клубы хавбектің бабында екендігіне күмән келтіріп отыр деп жазады Guardian газеті. Франция құрамасының допинг дауына іліккен бұрынғы ойыншысы қазір 1,5 жылға спорттан шеттетілген. Насриге берілген жаза мерзімі алдағы 90 айында бітеді. Бұған дейін Марсель, Арсенал мен Манчестер Ситиде доп теуіп үлгерген француз спорт спортқа қайта оралмақ. Қараша айынан бері Вестхэм командасында жаттығып жүрген оның осы клубқа қосылуы мүмкін. Командаға алынуын жаттықтырушы Мануэль Пеллегрини асыға күтіп жүр. Өйткені футболшыны Манчестер Ситиде жаттықтырған кезінен жақсы біледі. Алайда Насри Лондонда медициналық тексеруден өткен соң клуб қожайындары оның қайтадан бабына келуіне көп уақыт кетуі мүмкін екендігін айтып алаңдаушылығын білдірді. Бір клуб сапында соғылған голдарының саны жөнінен Мессидің Пелені қуып жететін күні алыс емес. Қазір спортшы осы көрсеткіш бойынша 2-ші орында тұр. Бразилиялық ұлы футболшының рекордын қайталау үшін Барселона шабуылшысына 78 доп соқса жеткілікті деп хабарлайды Мунда Депортива. Испания чемпионатындағы Бетиспен өткізген соңғы матчта аргентиналық дубль жасап көпті тәнті қылды, бірақ 3-4 есебімен қарсы бастары басым түсті. Дегенмен Месси жеке көрсеткішін жақсартып, Бавария құрамында ойнап, 565 гол салған неміс футболшысы Герт Мюллерден асып түсті. Гол дейсіз бе? Мен үшін әдемі голдан көре ойынның нәтижесі маңыздырақ. Премьераның қазір кәдімгідей күш жинағанына қуаныштымын, бірақ ешбір ойын ешқашан оңай болған емес, сондықтан арқаны кеңге салу менің ойымда жоқ. Бетиспен өткен ойыннан кейін Месси осылай мәлімдеді. Бір клуб құрамында салған голдары бойынша Пеленің жетістігін ешкім қайталай алған жоқ. Өмір бойы Сантостың намысын қорғаған ол 643 гол салыпты. Криштиану Роналду да осы рейтинг бойынша 5-ші орында. Ол Реал Мадрид сапында 450 гол салған.